Господь мүшесі, атақты ғалым, профессор, Кәрібай, Берекет, Бақытжан бұлына бөлінді. Жалпы Көшекеңінің емесі профессор, тарихшы Көшекеңіз Мағанеттің есімі, біздер, студенттер, сол бұрынғы Киров атындағы, қазіргі Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің тарих факультетінде 1985-90 жылдары оқып жүргенде ести бастадық. Өйткені бізге ол кісінің еңбектері туралы, әсіресе шетелдік тарихнама, қазақтар туралы шетелдіктердің қандай пікірі бар деп бірнеше кітаптар шыққан қазақ орыс тілдерінде. Сол туралы біздің ұстаздар айтатын және әдебиеттер тізіміне қосып береді қараңдар деп. Көбінесе айтатын профессор Соғызалапан Әбу Сақтағанұлы Тәкенов дейтін ағайымыз болды. Кейін білдім, екеуі бір жағынан жерлес, екеуі бір жастарға шамалас. Әбекең 31-ші жылғы, Көшекең 38-ші жылғы. Одан кейінгі зерттеп жүрген проблемаларда бір-бірі жақын да екен. Мысалы, біз университетте оқып жүрген кезде Шоқайдың Түркістан Патфиласов Совет дейтін ана бір ротопредтің тамизат дейді ғой, тамизат деген зат не болады. Сонымен спец курстарға жасырын әкеледі. Бұл 86-дан кейінгі, 90-дан кейінгі 87-87 жылы оқыған еді. Таңғалып жүрді, Совет үкіметі сонда сынап жататын адам бар екен ау деді. Ылғи сол кезде Қазақстан және Ленин және Қазақстан дейтін кітаптарды біз көп оқыдық қой студент кезде. Ал мынандай кітаптардың бар екенін бірінші көрдім. Соны әкеліп тұр, таңғалып. Сол 86-дың 90-дан кейін. Және солармен бірге Тәкенов Әбу Сақтағанұлы бізге Көшекеңнің еңбектерін ашып бере бастады. Бұл кезде бұл Қазақстаннан шыққан ешқандай издаты баяғы қасудасы қос издат қой сонымен шыққан соны таныстырды. Біздің достықанамызда қалай болған Қазақстан туралы қай заманда болмасын деректерді анау Мәскеудің немесе Ленинградтың өкілдері немесе соларды тіріп келген осында тұрып жатқан өкілдер жазып жүр. Қарап отырса Қазақстан туралы орта ғасырлардағы неміс ағылшын тіліндегі деректерді аударып отыр. Аударып бізге берген. Сөйтіп бірінші рет біз Көшекең туралы осындай адам бар екенін білдік. Тіпті оны білмейміз, тірі ме өлі ме. Кейін әкелді ғой кейін көрсетемін деп сол уақыт болмады, көрсетіп көре алмай қалдым. Тіпті кездесу де болмады. Ал онымен тікелей кездескенім тағы да Әбу Сақтағанұлы Тәкенов 96 жылы екеуі КазГУ-ге келіп мен сол кезде бір журналда жауапты хатшы болып істеймін. Өзіміздің қорғап алған кезім хабаршы дейтін журналда. Сонда маған бір кітап, мына кітапты сыйлады. 1736 жылғы Әбілқайыр ханның ордасына барып қайтқан Джон Кескіл деген кісінің еңбек туралы сыйлап. Бірақ енді ойым ештеңе жоқ, сыйлағаннан кейін алдым, қолтаңба жазып берді. Бір екі күннен кейін әбекеңіз айтты келесі күнде, сен сол кітап туралы пікір айтшайды. Пікір айтсаңыз жақсы болады деп. Кітапты оқып шыққаннан кейін енді 18-ші ғасыр керемет жазылған сол көрген адамның қазақтар туралы сол саясатта бар. Тіпті ана бұрынғы ана 50 теңгедегі Әбілқайырдың суреті сол кітаптан алынған. Әбілқайыр ханның суреті. Сөйтіп бір аптадан кейін ұмытпасам Айқын ба немесе Ақшам ба бір жоқ Ақшам емес орталық басында мына еңбек туралы алғашқы пікірім шықты. Әбекеңнің оқытып өте қуанды жүр деп Көшекең десем сол газет алып барды. Ол қарап шыққаннан кейін жақсы жазған екен деп мен қазір қарап отырсам мен тек қана сол еңбектің деректің қазақ тарихшының ғылыми құндылығына назар аударып тұрмын. Ал автор туралы онда алғы сөз жазған кіріспе жазған ескертпелер ғылыми түсініктемелер жазған адам туралы алғашында сол еңбекті шығаруға Көшекеңнің еңбегі азақ айтылды. Азақ айтылған бірақ соған қарамастан Көшекең өте ризашылық білдірді. Сол кезден бастап бұрыннан бері таныс сияқты болып кетті. Көрген жүрді амандасып, сәлемдеп жүрдік. Біздің тарих факультетінде бірнеше рет Көшекең мемлекеттік комиссияның төрағасы болды. Диссертациялық кеңестерде мүше болып жүрді. Сөйтіп біздің факультетпен етене араласа бастады. Ал тағы да бір есте қалған Көшекең туралы ол енді мінезіне байланысты. Мұстафа Шоқайға арналған мақаласын 2000 жылдардың басында вестникке берді хабаршыға.
Сосын айтты, мүмкін болса, енді көлемдерден ешқашан қысқартпас деді. Қысқартатын болса, редакторлар менімен ақылдасын деді. Мен айттым, аға, біз енді белгілі ғой, қабашта бір белгілі бір көлем ғана шығара аламыз. Мен ақылдасып, оған жаздың кезінен алған шығарып дедім. Сөйтсем, Валентина Николаевна дейтін бір мықты редакторымыз бар еді, типография, издательство бар. Өзі менің қызы, бас ұлттың қызы және анау жағдайды жатқан Евразия жұрттың тарихы болды. Сол бір сөйлемнің ішінде екі сөзді алтын жаққа шығарған екен. Солай тиімді болады деп. Мақала шыққанда, мақала журнал шықты, оған апарып бердім. Бірер күннен кейін мен іздеп жатып, дауыс қатып тұрып біліп қой деп, ойбой бірдің білдіріп жоқ дедім. Пәленбай беттегі сіздің осының осындай жеріндегі менің ойымды неге бұзасың, қандай құсың ба деді. Ойбай аға мен емес, редакторға ғой деді. Қай редактор? Ойымды ештің жоқ, ең мықты редактор Николай Иванович, Валентин Николаевич айтып едім. Жасып өткен келіп сотталып кетті. Сосын мен алдына бірдеңе болып қалмасын деп ана Мәмбетов жолдасы деген жолдас жігіттің әйелі соны бір подружка болып жатын. Ақиқатқа звондадым, ойбай ана кім болса Валентин Николаевич болса болады ғой. Тұрмасыншы жақ, кетіп қашып кетсін деп, мына кісі бірдеңе бүлдіріп кетті деп. Ол кісі сотқа беріпті деп, кейін ақырында сабасыңыздар деп. Енді ана әйел қашуға қашып кетуге мәжбүр болды. Бір қарағанда енді осындай көрінген ғой, сөйтіп солай сала салған. Олар ақша алып отыр ғой. Егер барлық несіне жағы ұрышқы, қызыл ұрышқы тимесе, қарамаған деген сияқты. Олар қаратты бірден толық үшін кеткен, ақырдегі көшіргеннің ашуын басып, адамның қашып кетті, қашып жүрді бұл жыл. Сонда қазақ тілінде мықты не, жаңағы орыс тіліндегі мақаласын осылай да дәлелдеп шыққан. Бірақ енді сол үшін жауапты қарсы мен кешім сұрап отырған екен, сонда кейін ойлап отырмын ғой, қазақшасы қандай керек, ал орысшасы одан да керек. Ал ағы кез келген адаммен ана жағын бас ұлттың өкілін сот жүзінде сотын алуға өзінің әділеттілігін көрсету үшін сотқа дейін баруға болды. Алда енді жасыратыны жоқ, өзінің білімділігін жетіспейтінін білгеннен кейін амалсыздан қашуға мәжбүр болды. Жалпы білесіз ғой, тарих өзі құрамдас үш нәрседен тұрады. Тарихнамасы, тарихнама, деректану және тарихи проблеманың өзі. Қалған бәрі содан туындап жатады. Қарап отырсам, көшеден бірінші тарих ғылымына тарихнама шығарғанда келген Қазақстандағы оның ішінде шетелдік тарихнама. Жаңағыдай 4-5 еңбегінен кейін көшегенді қашында бір өлер айтып ол мүмкін шығар, Қазақстан тарихындағы шетелдік тарихнаманың негізін салған және оның біріншісі алдын қатарында тұр. Оған дәлел жаңағы еңбектері. Ал екіншісі деректану. Мына отырған 1736 жылғы Әбілқайырға барып қалған Джон Кестлдің еңбегіне ақ сөз, кіріспе, ғылыми түсініктеме мен ескертпелерді қарасаңыздар, мен андай нені көрген жоқ болып айналып келгенде бір ғылыми институттың арнайы мамандандырылған ұжымдық топ жасайтын дүние. Кішкентай көлемі жағынан бір 150 бет болсын, бірақ анандай жазу бір адамның қолынан келмейді деп, ал оны көрсеткен орындап жасаған. Одан кейін де бізде де жасыратын жоқ ұлттық деректану ғылымы, яғни қазақ ұлтынан шығып жекелеген мақалаларды абзацтарды қатындар аударған енді түгел бір дүниені аударып оған осындай деректану тұрғыдан саралап жарыққа шығару тек қана көшекеннің қолынан келіп отыр. Осы жағынан келгенде көшекен тарих ғылымындағы деректану саласында да ұлттық тарихшы алдыңғы жаққа шыққан. Одан кейін проблема. Одан кейін байқап отырмын, Махамбеттің тақырыбына барып басқа көптеген тақырыптар бар. Сонда да жүріп Мұстафа Шоқайдың тақырыбы көшекеннің енді ең бір еңбегіндегі биік шың белгі болады. Алғаш кезде оның өзінің монографиясы, одан кейінгі екі томдық еңбегі және ең соңғы 12 томдық жаңағы еңбектен құрастырып шығару, оған барлық ғылымда қойылған талаптар, кіріспе, алғы сөз, түсініктеме, ескерту, яғни бар, тағы осындайлар бәрі ғылыми заңдар немесе ғылыми талаптар бір адамның орындап шығуы тарих ғылымындағы тұлғатану дейтін бір жаңадан соңғы 15-20 жылда қалыптасқан бір бағыты бар. Осы тұлғатануда да осы 12 томдық еңбегі көшекеннің тағы да бірінші орынға шығарып отыр. Сосын мен ойладым, қай жақтан қарасаңыз да көшекен бірінші орында шығып отыр. Яғни оған керек нәрсе жеке адамның өзін таба алады. Терең білім, яғни қазақшаның өте жетік білуі,
Біздерде не бар? Қазақстан 7 миллион адам орысшаға қатып жатыр. Ал орысшаны өте жақсы білген адам қазақшаға шығып жатыр. Ал енді жет тілін айтпағанда, ал көші келді, үш қатыл. Қазақшасы да келемен, орысшасы да келемен, және ағылшыншасы да келемен. Міне осы үш қасиетті біріктіріп отыр, көшеден қайсы тарих саласының, тарихтың қай саласы болмасында да алдыңғы қатарға шығып отыр екен. Тағы осы соңғы бір әңгімемізді айтайын. Москвада жаңағы потенциал мүмбатындағы халықаралық институт алғашқы ауылдан бірінші болып түсіп дейді. Сонда тіпті алғашқы алғашқы болып қызыл бітірген екен. Бітіруге бітіріп жатқан кезде алпай бұрын бұларды не ғой үш әріптің адамдары ретте ауылына қатысу керек, бұларды неге елшілікке дайындайды? Ал елшілікке баратындардың бәрі жасыратыны жоқ, тексеруден өтеді. Бұл жерде бәрін өткен. Тіпті мені бағытымен ағылшынша жақсы біледі, тағы қосымша бір тілдерді француз ба, неміс пе екен әйтеуір меңгердім. Африканың бір алыс еліне баратын болдым, келісімді бердім, қол қойдым деді. Сөйтіп дейді, сонда барғанда ауырып қалмау үшін оларға жергілікті бір ал не бар екен? Дәрі, укол дейді бізде. Бір укол дейді дейді. Ол дегенде 100% кетем деген. Сөйтіп соңғы курстың соңғы айларында Алматыға келіп едім. Сонда бір ағайын деді ма, бір досым деді ма, актрисаң қайда барасың деді, Африка деген сөз. Әңгімені оны көтеріп отырып, Африкаға барып құдалау деген маған сияқты, ой оны нақыл дейді, мен айтып дейді. Африкаға барма, ана негірлердің арасында жүрсің, негір болып кетесің деген сияқты. Сондай ақыл негірі мені көндіргеннен қайтып келіп, жаңа өзінің деканына, ректорына барып айтып дейді. Осы мен бармайтын болдым. Қап қалыпсыз дейді. Сөйтсе, сол пікірі сала ана МИТ-тің қызметкері болу үшін арнайы орталық комитеттен звондар келеді ректорына. Пәленше түгеншені осы жаққа жіберсеңіз өтініш айтады. Олар сол кезде бір бермей көрсетеді. Ал Қазақстаннан келген бала одан бас тартып тұр. Сосын ең соңында ашуланбайды дейді, сонда айтқан ашуы. Бармасаң қой өзіңнің Қазақстаныңа барып шіріп өл деп айтты, сонда қатады дейді. Күліп қояды дейді. Содан сол ғана сөзді шірігені грис деген солтүстік сөзін сөйтіп айтып отыр. Содан барған жоқ, Қазақстанға келіп, Қазақстанға қайтып келдім. Ал одан кейін Қазақстандағы өмірі жақын басшысы отыз ұзақ болмаған министрдің помощнигі болған қасында биліктің жүйесін бәрі көрген, бірақ ары қарай карьера қылмай ғылым саласына түсіп кеткен. Қарап отырсаңыз, нағыз ғылым қай жақта болса да қандай адам болмасын, ол биліктің қай жағын көрмесін, түбінде бір жүрегіне, көкейіне бір ғылымға деген құлшыныс болса, ол қай кезде де алып шығады екен. Көшекен жағы айтып отқан әңгімелері, әсіресе мына 80 жылдардан кейінгі жазған дүниелердің бәрі ажырап келгенде, сол анау бала кездегі, студент кездегі жүрегінде қалған ғылымға деген құлшыныстан болған екен. Мен осыны түсіндім. Яғни бұндай ар жағында енді қошекен туралы ертең терең зерттеулер болса, ары қарай ата бабасы барысында бұл тектілік деген сөйлемейді. Қошекеннің может әкесінде, может атасы ары бабаларында ұлтқа қызметтен бір тектілік болған. Ал енді менің ойымша қошекен өмірі жалғасып жатыр. Қошекен өзіне керемет ескерсіз қалдырып кеткен, ол ескерсізіне көріп отырса, бұндай ескерсізге бар адам ешқашан өлмейді, ешқашан ұмытылмайды. Қазақ халқымен бірге мәңгі болады. Рахмет тыңдаған.